Сәлем достар, YouTube арнама қош келдіңіздер. Сіздермен Айгүл. Бүгін ресторандарда сатылатын балғын қойдың етінің үй жағдайындағы жасалу жолымен сіздермен бөлісемін. Ендеше кеттік. Ол үшін қыздар қойдың басын үйітіп, жақсылап жуып аласыздар. Мінекей мына жерлерінде без тұр, осы безді алып тастаймыз. Осы бездерді алып тастау керек. Мінекей мына жақтарында да тұр. Осы бездерді пышақпен кесіп алып тастаймыз. Безін алып болғаннан кейін жағын айырамыз. Мінекей осы жерден кесесіздер. Мінекей жағын айырып алдым. Енді мына тісін қағамыз пышақтың көмегімен. Мінекей қыздар, басымыздың тістерін қағып, мінекей тісін қағып, сыйымдылығы үлкен ыдысқа су құйып саласыздар. Мінекей жағының да мына жеріндегі тістерін қағып алдық. Бұны да сыйымдылығы үлкен ыдысқа бірге саламыз. Басымыз түгелдей батып тұру керек. Енді үстіне татымына қарай тұз саласыздар. Мен 2 ас қасық тұз салдым. Бірнеше лавр жапырағын және түйіршіктелген қарабұрыш салып қайнатамыз. Бас толық суға батпай тұрғандықтан тағыдан үстіне су құйып жатырмын. Мінекей басымыз толықтай батып тұр. Енді қайнағанын күтеміз. Бетін жауып. Басымыз қайнады. Енді көбігін аламыз. Қыздар, басты сүзіп алып жатырмын. Басқа арналған тұздық жасаймыз. Ол үшін 1 ас қасық соя соусы керек. Одан кейін 3 тіс сарымсақ, петрушканы турап алдым мінекей. Енді укропты тураймын. Майдалап турап. Және ащы бұрыш дейміз ғой, ащы бұрыштың туралған түрін. Одан 1 кішкентай қасық қосамыз. Қыздар, укропты турап алдым. Енді соя соусының үстіне ащы бұрыш тартылған түрі, ет тартқыштан өткізілген түрін мінекей 2 ас қасық қосамын. Егер ащыны жақсы көрмесеңіздер, онда азырақ қоссаңыздар болады. Және туралған сарымсағымды, петрушканы, укропты қосамын. Аскөк дейміз ғой, яғни ашеккен дейміз. Егер бұлар ұнамаса, қоспай-ақ қойсаңыздар болады. Мінекей жақсылап араластырамыз. Мінекей қыздар, біздің басымыз дайын. Малдың жасына қарай қайнатасыздар басты. Егер де сіздің басыңыз жас мал болатын болса, яғни қозы болатын болса, онда сізге 1,5-2 сағат уақыт жетеді. Менде үлкен қойдың басы болғандықтан мен 3 сағат қайнаттым. Әбден бобырап піскенше, мінекей жағының өзі сүйектерінен ажырап кеткен. Бұл мінекей таза піскендіктің, балғындықтың белгісін береді. Мінекей енді оның үстіне біз өзіміздің соусымызды, қолдан жасаған соусымызды қосамыз. Мінекей соусымызды құйып болғаннан кейін сорпаның бетіндегі майын қалқып алдым. Енді осыны құйып шығамыз. Кафелерде сатып жүрген мінекей бастан ешқандай айырмашылығы жоқ. Балғын, жұмсақ, нәзік басымыз дайын. Сіздер де үй жағдайында жасап көріңіздер. Сіздермен болған Айгүліктің асханасы қазақша контентті қолдаңыздар. Маған жазылып кетуді ұмытпаңыздар.